Ғақлия бағдарламасының көрермендері, бүгін кезекті санымызда технократ өзінің ерекше ойымен, ерекше постымен танымал болған әлеуметтік желіде блогер деп айтсақ болады, Садық Шерімбек бауырымыз келіп отыр. Садық, енді екеуміз қатарымыз Садық деп айта берейін, Әрине. Сіздің жақында енді кітабыңыз шығып жатыр. Кітабыңыздың атын 100 деп қойыпсыз. Енді оның 100 деп қоюыңыздың мақсаты неде? Қысқаша айтып өтсеңіз. Жалпы оның жөнінде мен не қылып өттім. Алдыңғы берілген бір сұхбаттарда айтып өткен едім, бірақ сонда да сіздің аудиторияңызға айтып өтейін. Бұдан алдын менде 2 кітап шықты. Бірақ ол көпшілік аудиторияға арналған жоқ және жеткен жоқ. Ол кезде енді біршама жас болдық біз. Осы 3-ші кітап, былайша айтқан кезде менің көпшілік оқырманға көрсетіп жатқан ең жүзім десек болады. Бірінші көрсетіп жатқан жүзім десек те болады. Екінші мағынасы, сол бірінші зат есімдік мағынасы сол 100 адамның жүзі. Екінші мағынасы сан есімдік мағынасы бар, ол 100 деген сан. Ол жерде 100-ге жуық мақала бар, жазбалар бар. 100-ден астам болуы да мүмкін тіпті. Енді жалпы дөңгелектеп келген кезде сол 100 болып отыр. Үшіншісі мағынасы сол 100 деген сөзден шығады. Ол әрине өзімізге деген бірінші мотивация. Біз бүкіл адамдар, осы дүниеге келген адамдар, осыдан қанша жыл бұрын, мысалға мен өзім 27 жыл алдын бір рет чемпион болған адам. Ол қалай десеңіз, мысалға миллиардтаған ұрықтың ішінен жеңімпаз болған адам бірінші болып келдік финишке. Анамыздың жаңағыдай несіне, жұмыртқа клеткасына келдік. Сөйтіп сол жерден адам болып туылдық. Бірақ ол кезде чемпион болған кезімізде біз тіптен жүгіріп чемпион болған жоқпыз, немесе ән айтып чемпион болған жоқпыз, жүріп чемпион болған жоқпыз, біз жүзіп чемпион болдық ол кезде. Сондықтан бір адам аламан додаға қатысып жатқан кезде оған дем беру үшін сіз жүгір деп дем бергеніңіз сияқты, бұл дем бірінші кезекте менің өзіме деп ойлаймын. Одан кейін енді бұл жаңағы көпшілікке кетіп жатқан бірінші кітап болғаннан кейін кітапқа да арналған бір тілек десек те болады. 100-де чемпион бол. Жалпы сізді білеміз, сіз IT мамансыз. IT мамансыз. Және де Білге атты оқу орталығы балаларға сабақ беретін, кітап шығарасыз, кітап жазады екенсіз. Тағы да сценарист болған екенсіз, мен оны... Қазір де сценарист. Соны оқыпсыз. Жалпы өзіңіздің мақсатыңыз неде сонда? Әртүрлі, жаңағы біз қазақта сөз бар ғой, еккеменің басын ұстаған суға кетеді деп, сіз бірнеше мамандықтың басын ұстап отыр екенсіз, мақсатыңыз неде? Қазіргі біздің қоғамда, білесіз ба, жалпы енді ашылу дұрыс па, дұрыс емес па білмеймін, өйткені мен де сізді алғаш рет білемін. Бірақ бұл нәрсе бақытсыздық негіз. Бақытсыздық? Неге? Белгілі бір нәрседен ұдайы бір ләззат алып тұру деген нәрсе бар да. Дәл солай жасай алатын адамдар бақытты адамдар негіз. Ал егер сіз дәл содан тез жалығатын болсаңыз, бұл дұрыс емес нәрсе. То есть, демек, болмыста адам табиғатында бір нәрсе кішкене дұрыс емес, дұрыс болмай қалды деген сөз деп ойлаймын. Менде мақтанғаным емес, мен аталған салалардың барлығында дерлік мен нәтижем жаман емес та, нәтижем жақсы. Тіпті бұл күштің барлығын бір салаға салған кезде одан да керемет нәтиже болатын еді. Бірақ енді бірыңғай өмір өзіме ұнамайды. Мен саяхаттағанды өте қатты жақсы көремін. Ол жазғанды жақсы көремін. Бір дизайн саласын жақсы көремін, одан кейін жаңағы сценарий жазуды жақсы көремін. Олардың барлығын жақсы көремін. Және ол егер мысалға біздің қоғамда
бірыңғай бір өте осындай әртүрлі салалармен неғылатын жаңағыдай айналысатын адамдар болған кезде тіптен мен көрінбей қалушы едім ол жерде. Ол жерден ба? Иә, ол жерде көрінбей қалатын. Просто менің ойымша бізде қоғам бірыңғай болып кеткен сияқты. Сіз сонда IT саласын қазір уақытша тоқтата тұрдыңыз ғой сонда, иә? Жоқ, тоқтата тұрдым, бірақ менің қазіргі жүріп жатқан жобаларым бар. Одан бөлек жобалармен айналысып жатқан жоқпын. Сіз енді IT саласы саланың маманы екеніңізді білемін, бірақ мен бұл официальный сөз емес. Мен сіз туралы бір оқиғаны естідім. Ол сіз белгілі бір банктен кредит алып, сол кредитті жабу үшін сол банктың серверінің қателігін тауып берді дейді. Бұл қаншалықты рас? Мен бұл біздің бағдарлама ешқандай бір өсекке жақын бағдарлама емес. Біздің қазақтың баласынан сондай бір мықты ақылда сондай программист шыққанына біз қуанамыз әрине. Бұл қаншалықты рас? Бұл ақпаратты растамауға рұқсат етіңіз. Рас емес, иә? Дәл сіз айтқандай емес, бірақ. Қалай болды сонда? Мен банктен кредит алмаған біріншіден. Бұл сәл басқаша болды. Но соңғы жағы келеді, сіздің айтып отырған нәрсеге. Бірақ бұл оқиғаны негізі айтпай-ақ қойған дұрыс. Жақсы. Өткен келісім бар. Жақсы. Сіздің посттарыңызды көріп өтсем, жаңағы көп адам жаза бермейтін, өте жаңағы қазақтың көп қолдана бермейтін сөздері бар ғой. Бұл қайдан шыққан? Менде сөздердің постқа тұздық ретінде қолданасыз ба? Менде мына 2000 енді өзім әдетте былай айтамын, жаңағыдай Ақселеу Сейдімбек қазақтың бейпіл сөздерін жинаған болса, мен сол жиналған сөздерді жай ғана жиналып тұрмасын деп, соны қолданысқа енгізіп жүрген адаммын деп. Бұл жерде мен негізі боқтамайтын адаммын. Негізі боқтамағанмын, бұрын боқтамағанмын. Қазір енді жақын достардың бір арасында кішігірім болмаса, негізінде ондай шын өмірде әдет жоқ та. Мен 2015 яки 2016 жыл болу керек. Біз Кореяда Samsung'те болдық. Біз күнде баратын жеріміз Кореяның COEXT'те, жаңағыдай Кореядағы жаңағыдай эксибишн көрме орталықтары, жаңа технологияның көрме орталықтары Сеул қаласында. Сол жерге барамыз біз күнде жаңа нәрселердің көрмесі өтіп жатады, жаңа дүниелердің. Бір күні білім саласындағы, екінші күні басқа да, мысалға қауіпсіздік саласындағы, үшінші күні смарт қалалар жайлы, төртінші күні даже тіпті смарт көшелер жайында, смарт көліктер жайында сондай жаңалықтар болып жатады. Оның барлығын көресіз. Содан күнде кешке үйге қайтып келгеннен кейін телефонға қарайсыз. Қазақстанда не болып жатыр? Сондай бір жаңалық күтесіз. Жақсы жаңалық. Иә, күнде кешке интернетке кірген кезде бір жаңалық күтесіз. Сондай бір адамдардың игілену жолында бір нәрсе, жаңа бірдеңе шыққан шығар бізде деген сияқты болды. Бірақ өкінішке орай ондай жаңалық болмайды бізде. Үнемі бір тақырыптар 5 жыл алдын қандай тақырыптар жазылса, қазірде дәл сондай тақырыптар жазылып жатыр. 2016 жылдан бері міне тағы 2 жыл уақыт өтті. Одан бері ешқандай қазақта тақырып өзгерген жоқ. Содан бергі айтылатын нәрсе, төбемізде орыс бізді жаулап алайын деп жатыр. Жанымызда Қытай бәрімізді қаптап кетті. Қытайлар міне қазақ қыздарына жаппай үйленіп, біз ұлт ретінде құримыз, біз пәленшеміз, біз түгеншеміз. Адамдар абсолютті түрде бейшара болып кеткен бізде. Дұрыс айтасыз. Сен ұлт ретінде өзіңде бір жанып тұрған нәрсең болмаса, кішкентай кәдімгідей тіпті сандары 10 миллионға да жетпейтін, миллионға жетпейтін ұлттар бар. Әлемде біз ол деп айтады. Біз ұлтпыз біз. Ешкім жаулап ала алмайды біз. Кеп көрсін әуелі біздің алдымызға деп. Бірақ мен түсінбеймін да біздің қазақтарға бұл қорқыныш, бұл комплекс қайдан келгенді. Сен күйінесің автомат түрде ол нәрсеге қарап тұрып, түсініксіз бұл нәрселер.
тәуелсіз жер бар, еліміз бар мына жақта да, барлық нәрсе тұр. Мүмкіншілік жағдай жасалған. Әрине, жүйелік бір қателіктер болғанымен, бірақ жеке адамның басына келіп, сен мына нәрсені істеуіңе болмайды деп істей алмайсың деген нәрсе жоқ бізде. Енді тіпті ешкімді жақтап ақтап жатқан жоқпын, барынша объективті түрде айтуға тырысып жатырмын мен бұл жерде. Және қарайсың, сонша нәрсе бола тұра, біздегі әлі өшпей тұрған бұл не деген комплекс дейсің да? Оны талқылай берудің әрі қарай мағынасы не оның? Біз өзіміздің дәл қазір қазақ деген жақсы, біз жаман ұлт емеспіз. Біз өте жақсымыз, салыстырмалы түрде өте талантты ұлтпыз біз. Әйтпесе мен талай ұлттарды көрдім. Кәдімгі орта есепті жастары тіпті бір нәрсені қабылдау өте қиын сондай ұлттар бар да. Мен енді жаңағыдай бұл бір әсіре өзімнің ұлтымды қаттырақ сүйгеннен емес, бұл объектив түрде айтылып жатқан нәрсе. Біздің орта есепті жастардың қабілеттері өте жақсы. Осындай бола тұра, біздің миымыздағы бір бостықты болмас нәрселермен толтырудың әдеті қайдан бір жабысып алғаны, шынымен бұл қызық нәрсе, қорқынышты нәрсе, және түбінде бір катастрофаға әкелетін нәрсе. Осыдан кейін жаңағы осы нәрселердің барлығын ойланасын. Енді Кореядағы жаңағы оқиғалар болып жатыр мысалға, солардың барлығын көріп отырасың да. Оның үстіне ойлаңыз, Корей халқы мысалға осы соңғы 200 жылында дерлік олар да құлдықты басынан кешкен халық. Кім жаулап алмады олар ақыр соңында өздері бір-бірін екіге бөлініп кетті да, бір-бірімен соғысып, бір-бірімен қырылысып, қазір әйтеуір осындай неге жетті. Қазір қанша жерден тырысып жатыр, бірақ өткендегі жасалған кішігірім қателіктің кесірін әлі көріп жатыр да бұның несін. Бірақ олар жеңді ғой сол комплексін. Жеңді. Мықты халық айналды. Барлығымыз қазір баяғыда кәрістің көліктерін сыңғырлақ деп мінбейтін болсақ, қазір кәрістің көлігін мінеміз. Қазақстанға массалық түрде келіп, солар өздері өндірістерін жасап жатыр. Мүлдем көлік өндірмейтін мемлекет ұлт бола тұра, өзіміз әйтеуір сынауға құмарымызды оларды. Сол нәрселерді көріп, жаңа Корея елінде көріп, енді жаңа мына жақта қазақта болып жатқан нәрселерді көресің да, күйінесің да. Бұл жерде қарапайым жай ғана, ей қазағым, келіңдер, мына жақта игіленіп жатыр, мына жақта керемет болып жатыр, қанекей барлығымыз жылжып алға жүріп соларды жасайық деген ұрандар өтпейді біздің халыққа. Басқа да мысалға жаңағы бұдан алдын біздер жасадық қой, тегін оқу орталықтарын жасадық. Қазірде біздің мысалға 15 000 бала бір 10%-ын ғана төлейді оқитын ақшаларының да. Қалғандарының барлығы былайша айтқан кезде тегін есебінде. Біз Алматы қаласында 500-ден астам жастарды технология саласына білім бердік. Оның барлығын жасадық. Бірақ біздің жалпы халық үшін жаңағы нәрсе әлем алға кетті. Оны осыдан 200-150 жылдай алдын Ыбырай айтып кеткен. Жаңағы өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды, айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды деп барлығын айтып, бірақ одан бері өзгерген қазақты көрген жоқпын мен. Киіміміз өзгерді, шаш үлгіміз өзгерді, әйтеуір тіл үйрендік, басқа қылдық, бірақ жаңағы ол тұрғыдан бір өзгеріп кетуі өте қиын да, дәл сол форматта. Содан кейін менде ішімде бір жарылыс болды да. Өйткені мына деңгей мен мына деңгейдің арасын былай көзбен жүріп, жай ғана былай сөзбен емес, оны көзбен және өзіңіз іштей сезініп өтуіңіз керек. Енді ол жерде мен енді өзім ерікті түрде қызық үшін боқтап кеткен жоқпын, шынымен солай іштей бір мәжбүрлік болды. Ёп твою мать, қазақтар не істеп жатсыңдар деген.
Сіз бір берген сұхбатыңызда 40 жылдан бастап 2000 жылға дейінгі бүкіл әдебиетті 90 жылға дейін 90 жылға дейін әдебиетте өтеп жібере салу керек деп айтыпсыз. Сұхбаттың алғашқы нұсқасында негізі мына Аман Тасығанға берілген сұхбат еді ол. Ол жерде мен 40 жылдан 90 жылға дейінгі 50 жылдық әдебиеттің 90%-ын өтеп жіберу керек деп айтқам. Және мен сол ойымда қаламын. Үлкен ағаларымыздың көбісі жазды, пәленшені қайда жібересің, түгеншені қайда жібересің, абай жолын қайда жібересің, абай жолын қайдан жібересің, басқаны қайда жібересің деп жазды. Еш қайда жібермеймін. Мысалға, әрине біздің мысалға дәл жаңағыдай 100% деп айту ол орынсыз нәрсе. Мен олай айтқан жоқпын біріншіден, бірақ 10% деп айтқаным, 90% деп айтқаным рас. 100% біз құртуға болмайды. Өйткені ол жерде қимайтын біздің кейіпкерлеріміз бар. Ол жаңағы Дидар Амантай ағамыз айтып өткен мысалға авторлардан бөлек авторлар бар. Одан кейін Мұқағалилардың өздері, Төлегендердің өздері неге тұрады мысалға. Одан бөлек Бауыржанды қайда жібереміз? Егер барлығын құртып жіберетін болсақ. Ол жерде бәрін құрту деген тақырып болмаған. Бірақ мына нәрсені түсінуіміз керек. Кеңес үкіметіндегі қазақ әдебиеті ол кеңес үкіметінің пропагандасына қызмет етті. Және оның ішінде әр қадамында әйтеуір кеңестік танымдағы нәрселерді тауып аласыз. Әлге дейін жұмыс істеп келіп жатыр ғой. Ол нәрсені оқыған жастар және оны классика деп оқыған жастарымыз мен міндетті түрде олардың санасында әлі сол нәрсе қалып кетеді. Сондықтан тазартып тастау керек. Ешқайсысы керек емес. Тіпті Мұқағалидың өзінің өлеңдеріндегі жаңағы кеңестік бір сарын бар өлеңдерді біз оны бір арнаулы оқулықтарында болмаса былай жалпы неге шығармай-ақ қойғанымыз дұрыс деп есептеймін. Одан кейін мысалға не үшін жұрттың барлығы сол 90 жылдан бастап 40 жылдан бастап 90 жылдағы әдебиетті өтеп жіберуіміз керек дегенге жабысып қалды. Соны айтып отырған кісілердің көбісінің өздері ол әдебиеттерді оқымаған. Мен оқып шыққам, мен 9-шы классқа дейін оқып шыққам ол әдебиеттің барлығында. Мен өйткені әдебиет классында оқығам өзім. Одан алдын мысалға неге Алашорда әдебиетін біз солай мақтамаймыз? Алашорданың мысалы Торайғыптың мерейтойы болады. Оған байланысты істеп отқан бірдеңе бар ма? Ештеңе жоқ. Ол жастай өліп кеткен адам. Мағжандардың болсын, басқалар. Мағжан мен екеуі бір жаста қайтыс болып былай шыққан кезде. Ол екеуіне жасалынып жатқан бір игілік бар ма бізде? Ешқандай игілік жоқ. Біз отырып алып, кеңес үкіметінің әдебиетін мақтап, сол кезде мықты болды, сол кезде бәрі жақсы болды, сол кезде керемет болды бәрі деп, әйтеуір сол хандырадан шыға алмай жүрген адамдарымыз да. Неге біз қазақ әдебиетін соңғы 100 жылмен есептеуіміз керек? Неге біз көне түркі дәуірінен бастамаймыз әдебиетімізді? Орхон Енесей жазбаларында барып, Ұлан Батырдың ар жағына барып, бітік тастарға қарап көріңіз. Тіпті мына бір бөлігі Евразия ұлттық университетінде тұр. Оқыңыз ана жерде не жазылғанын оқып көріңіз. Анау сәл демегенде былайша айтқан кезде біздің ұлттық аяттарымыз. Неге біз оны өзіміздің әдебиеттің бір бөлігі ретінде қарастырмаймыз? Неге жастар көне түркі деген кезде ол бір бөлек халық ретінде, бөлек ұлт ретінде сондай бір сезім болады да адамдарда. Бізге қатысы жоқ сияқты. Бізде қазақ әдебиетін қайттан реттеу керек. Ерте қазақ әдебиеті, орта қазақ әдебиеті және жаңа қазақ әдебиеті деп. Егер осынша үлкен өзіміздің әдебиеттің осынша үлкен екендігін толыққанды қабылдайтын болсақ, және сол кездегі мына еңбектерінің барлығымен салыстырған кезде ең эффективтілігі төмен әдебиет осы 40 жыл және 90 жылдағы әдебиет болып қалады. Ол жерде көп жазылған әдебиет көп жазылғанын айтып отқан жоқпын. Рух жоқ мына әдебиетте. Ұлттық код жоқ. Кез келген көне түркі демейін, көне қазақ әдебиеті деп айтайын. Өйткені көне түркі тілінің былайша айтқан кезде қазіргі заңды мирасқоры біздерміз. Сол көне түркі дәуірінен бастаған кездегі әдебиетіміздің кез келген бөлігін қарайтын болсаңыз, 100%-ық рух ана жерде тұрған.
күлтегін айтады. Менің бабамның жаулары, менің бабамның беклері бөрі текті, жаулары қой текті болды дейді. Кім шығарып жүр? Қазақ қой мінез халық деп. Бізге жасалған қастандық қой бұл. Өзімізге былайша айтқан кезде өзімізге жауғып жібере салдық бізді. Ана жерде біз түсінбей қалдық. Біз деген қой мінез халық екенбіз ғой. Дұрыс, момынбыз, жуаспыз, сондай бәр нәрсеге шыдаймыз, біз шыдамды халықпыз. Бөрі халық қайда қалды? Жеп тұратын. Енді сол нәрселермен қараған кезде жаңағы тіпті мына шал киіздерді қараңыз, батыр болмақ сойдан дүр, жаңағы жалаңаш дейіп жауға шап, бір тәңірі өзі біледі, ажалымыз қайдан дүр деп жаңағы осындай бір рухта ананы оқып отырып, сіз аласыз ішіңізге рух. Өйткені геніңіз сұрап тұр ол нәрсені. Геніңіз сұраған нәрсені бермесеңіз, міне өшу басталады. Кеңес дәуіріндегі өшудің бір себептерінен бірі де осы деп ойлаймын. Біздің қазаққа керекті әдебиет ол жерде жазылған жоқ. Ол кезде біздің қазаққа керекті әдебиет емес, ол кезде жай ғана пропаганда жазылды. Өткенде Абай KZ порталына да айтқам. Кеңес дәуіріндегі әдебиет, сол кездегі жазушылар өздері Алматыдағы жаңа коттеджді қалашықтарда жатып алып, ауылды мақтат болды. Қазіргі жаңа қазақ әдебиеті де пропаганда деп ойламайсыз ба? Қайда? Қазақ әдебиетін қайда көріп тұрсыз? Жазылып жатыр ғой. Жаңа қазақ әдебиетін. Сіз де жазып жатырсыз мысалы? Мен әлі көрген жоқпын. Мен көрмеген жоқ деген нәрсе емес. Енді әзіл ғой, бірақ өте кішкентай, өте аз. Өкінішке орай біздегі рухани жаңғырып жатыр, мысалы Омар Жәлелұлының қаракеті. Жоқ, Омар Жәлел ағаны мен өте қатты сыйлаймын өз басым. Ол кісі қазаққа диагнозды дәл қоя алатын адамдардан бірі. Кез келген ситуацияларға. Мен қарекет кітабында ол Омар Жәлел ағаны мен жақсы көремін. Ол барлық дерлік өкісінің мен сұхбаттарын қарап шыққан адам. Қалай дейсіз? Бір Омар Жәлел ағаны бүкіл қазақ әдебиеті деп айта аламыз ба? Жоқ, айта алмаймыз. Айта алмаймыз. Мысалға жаңағы сол сияқты жаңағы кеңес әдебиеті кезінде де бір 50 жылдың ішінде бір атайтын, саусақпен санайтын бір 15-20 шақты ғана 10-15 деп айтайыншы, 20 шақты дегенге аузым бармай тұр. 10-15 жазушыны былай саусақпен суырып ала аласыз. Сонда ол дегеніңіз 50 жылға бір 15 жазушы деген енді диагнозды қойдық та, бұның емдеу жолы қалай сонда сіздің ойыңызша? Бізге жалпы басынан бастау керек бізге. Біздің әдебиетті да. Жоқ, әдебиетті. Жалпы. Жалпы. Біздің Қазақстанға не істемеу керек? Не істеу керек? Халықтардың 3 түрі болады дейді. Мен екінші түрін ұмытып тұрмын, бірақ бірінші, үшіншісін айтайын. Олар өткенге қарайды, және өткенмен өмір сүргісі келеді. Бұл дамымайтын мемлекеттер. Дамитын мемлекеттердің форматы, дамыған мемлекеттердің форматы. Өткенге қарап, шабыт алады да, болашақты жасайды. Жапон жарқын мысалы. Бізге бір Еуропа, мен енді ол саланың маманы емеспін, бірақ сырт көзге қарап, менің жеке өзімнің пікіріммен айтатын болсақ, әрине қате болудан мүмкін екендігін мен жоққа шығармаймын. Сол тұрғыдан айтатын болсақ, бізде енді қараңыз, дала демократиясы деген кездің өзінде былай істейік та, әр нәрсені белгілеу нәрселерді олай біз қатты әсірелеп жібермейік. Қазіргі біз айтып отырған демократиямен, классикалық демократиямен, дала демократиясы деп отырған нәрсе олар екі түрлі қоғамда, екі түрлі заманда және екі түрлі уақыт кезеңінде болған нәрселер да. Сондықтан ол кездегі нақты қандай болғанын да біле алмаймыз. Біз айта аламыз. Қазіргілер жаңағы қолмен дауыс беретін болса, біз ол кезде аяқпен дауыс бередік деп айтамыз да. Яғни сізге хан ұнамай ма, патша ұнамай ма, сіз кетіп қала саласыз.
көшесінде кетіп қаласыз, аяқпен дауыс беру деген сол ғой енді. Кетіп қала салдыңыз. Яғни ол жерде тіпті бір енді әрине сол заман үшін өте идеал вариант нұсқа ол. Біздің заман біз дәл енді анық нәрсе, оны біз өйтіп қайтара салмайтынымызды, қазақтар енді қайтадан киіз үйге кетпейтіні ол анық нәрсе да. Қазір мысалға мен осы Астана қаласында жерім бар, сол жаққа үлкен киіз үй тігіп, сол жақта отыра берейік деп мысалға әке-шешеме айтсам, олар кәдімгідей мені қабылдай алмайды. Мен шынымен солай ұсынған адаммын. Ақыры квартира тұрып жатырмыз мына жақта. Ақыры сол кішкентай несі квадратурасы кішкентай кеттік қой. Ақыры жеріміз бар, заңды түрде біздің атымызда тіркелген жер. Ақыры сол жақта тұрып жатқандардың барлығы суды тасып ішіп жатыр былайша айтқан кезде. Онсыз да жарықтардың өзі де мәз емес. Телевизорда онсыз да ешкім көрмейді ол жақта. Неге киіз үйге кетіп қалсам осыған? Ол олай істеуге де болады, ол жаман нәрсе емес. Мысалға бір кішкене неотехнологиялық бір киіз үй жасап көше беруге ешкім келмейді. Бірақ енді тіпті біздің өткенге деген комплексіміз бар бұл жерде. Жалпы сіз қолыңызда бір мүмкіншілік болса да, қандай үш нәрсені өзгертер едіңіз? Мен қолымда мүмкіншілік болған кезде бұл сұраққа жауап бере аламын. Қазір жауап бермейсіз? Мен өзімнің қолыма түспеген және мүмкіншілігім жоқ кезде бірдеңе айта алмаймын. Егер маған сол мүмкіншілік түсіп қалған кезде осы айтқан нәрселерімді істей алмай қалуым мүмкін. Аузынан түсе қалған деген сияқты сондай жалпы идеал, енді әрине маған да менің атам аузымнан түскесін деп айтқан. Атам аузымнан түскесін деп айтады еді, әжем сені тауып алғанбыз деп айтады еді. Енді осы нәрселерді мысалға идеалланып кеткен кезде біз енді мына ақпараты толы жаңағы қоғамға қайттан келіп қалдық қой. Біз үшін енді қазір шок жағдай болып жатыр. Адам стерильный тазалықта өмір сүре алмайды. Ол нәрсені просто мойындауымыз керек та. Біз одан алдын болмай жатқан нәрселер емес, жаңағы айтылған нәрсем бар. Бұрын жақсы болды, бұрын керемет еді деген ол далбас әңгіме. Судың бетіне шықпады дейсіз. Ол баяғы Сократтың кезінен бастап көне гректер айтып кеткен баяғы жастар жақсы еді деген сияқты, қазіргі жастар оңбаған деп. Ол әлі ертең біз де солай айтатын боламыз жастарымызға. Оңбағандар, не сұмдық мынау үстерінде бір лыпас жоқ, жаңағыдай роботтардың киімін киіп алып деген сияқты қылып та жаңағы. Не сұмдық мынау таптауыр өзіңнің табиғат берген көзіңді неге ауыстырып жаңағыдай. Жоқ, жаңағы киборгқа айналып не болды саған деген сияқты біз ертең сөйлеп отыратын боламыз. Ол заман сол, басқа ештеңе дей алмайсыз сол нәрсеге. Оны біздің қаралауға да қақымыз жоқ. 1000 жылдан бері солай болып жатқан нәрсе не бір абай айтса яки болмаса бір басқа біреу айтса ол солай өзгеріп кете салды, солай жақсы болып кете салды деген нәрсе емес. Адамдар әрине үнемі олардың табиғатындағы бар нәрсе өз жерінен алдыңғы нәрсенің барлығын идеал болды және мықты болды деп ойлайды. Идеал болған тұстары да бар, бірақ барлық нәрсе олай идеал болды деп айта алмайсыз. Егер біз өзіміздің алдымызға бір максимум қойып, біздің қазақтардың ең басты проблемамыз сол ғана қазір. Біз өзімізге бір максимум қойып алғанбыз. Енді сол жаққа шығайын десек, санамызда бекітіліп қойғанда, анау максимум уже оған жете алмайсың сен дейді да. Сен кімсің оған жететін? Тұрамыз да, оған жете алмаймыз ғой дейміз да. Ондай мен қарапайым мысалға айтайын да. Абайды сондай максимум қойып алғанбыз біз. Абай атамызды. Сіз ойламаңыз, мен сынап атқан жоқпын. Абайды мен жақсы көремін Абайды. Максимум қойып алғанбыз біз Абайды қазір. Абайдай болу, бірдеңе айтып жатсаң, сен кімсің дейді. Сен кімсің Абай туралы, Абай жайлы или болмаса Абайды былай кішігірім болсын сынсадағына іліктіретін кімсің дейді. Ондай болу қайда дейді да. Абайдың өзі айтып тұр, ондай болу қайда деп айтпағылым сүйсеңіз дейді. Демек, біздің қазіргі халықтыңкі ол Абайды түсінгендік емес, жай ғана зомбилық, просто қолдан пайғамбар ұстап алған біздің халық. Неге біз Абай қазақ болды ғой?
Абай қазақ болды. Абай қазақтың шеңберінде еді да. Өкінішке орай біз қазір бүкіл қазақты алып Абай атамыздың шеңберіне тығып қойып жатырмыз да. Сонда егер жаңағы енді мысалға Абай Құдайға сенді. Егер Құдайға сенбесең сонда қазақ болмайсың ба? Неге ол Абайдың несінде ғана болу керек? Әркімнің өз шындығы. Иә, әркімнің өз шындығы бар ол жерде. Енді сондай, енді қараңызда, керісінше қазіргі заманда Абай сияқты ұлы тұлға шығудың мүмкіншілігі көбірек та бізде. Көбірек болуға тиіс еді, анық айтқан кезде. Мысалға Абайдың көргені, танығаны таза әдеби тұрғыдан айтып жатырмын. Абайдың болмысы ол әулиелік қой, енді оған не қылмайсың ғой. Абайдың көргені екі полярдағы әдебиетті көрді ол кісі. Және сонымен өте жетік таныс болды. Мысалға орыс әдебиеті және шығыс әдебиеті. Сол екеуін оқыды, сіңірді. Сол екеуінен өмір сүрген ортасын әдемілеп, синтездеп тұрып, жаңа нәрсе шығарды. Абайдың кезінде интернет болған жоқ. Ондай көп кітап болған жоқ. Барғаны сол Семейдің ар жақ бер жағында қандай кітап тапты, соны әкелді. Мына жақта Шағатайша жазылған кітаптар болды, соларды оқып. Енді қараңыз. Біздің заманда не кедергі деймін да? Біз екі жақтың әдебиеті түгілі 20-200 ұлттың әдебиетін оқуға мүмкіншілігіміз бар. Интернетке тұрыңыз, Суахили әдебиеті, кәріс әдебиеті, үнді әдебиеті, малай әдебиеті, индонезия әдебиеті, кәріс әдебиеті, жаңағыдай ағылшын әдебиеті, баяғы жаңағыдай натив американдардың әдебиеті деген сияқты. Қалағаныңызды оқыңыз, сіңіріңіз. Сізде керісінше жинайтын база бізде көбірек қазір. Бірақ біз Абайдан аспауымыз керек. Бұл тек қана қазақ халқында болып жатқан нәрсе емес, бүкіл халықта сондай. Мысалға. Орыстар да сондай. Орыстар өздері Пушкин айналадағы әдебиеттері. Кешіріңіз, олар Пушкинді жақсылап, әдемілеп қалағандарынша сынап жазалады. То есть Пушкин, орыстардағы Пушкин кез келген сынға дайын. Келіңдер дейді, сынай беріңдер. Біздің Абайымыз сынға дайын емес, түсінесіз ба? Ішінде содан. Жоқ, бір жағынан біздің ұлттық ерекшелігіміз, біз өлген адам туралы жаман сөз айтпаймыз ғой. Жоқ, өлген адам туралы сіз жамандап жатқан жоқсыз ғой? Жоқ, жалпы сынауға да сынамаған ғой. Мысалға, неге сіз мысалға, қане былай айтайық, барлық өлген адамдарды сынауға болмай ма? Солай шығар. Алашордалықтарды қырып жойған жаңағы сатып бергендер бар мысалға. Иә, өздерінің арасында. Олар онсыз да қазір жамандалып, сыналып жатыр. Иә, олардың тірлігіне қарай да, былайша айтқан кезде, істеріне қарай сыналып жатыр. Олай бір жақты кете алмайсыз да, өлген адам жамандауға болмайды деген сияқты. Ол өлсе өлген шығар, бірақ ісі бар ғой бәрібір оның. Мысалға, технология мен тіпті әдебиетті біз бөліп жарамаймыз. Философияны одан бөліп жарамаймыз. Бірақ әрқайсысы өзінің ретінде дамуы керек болады. Мысалға, өткенде мен Нұрғиса Есіркегенов деген бір ғалым досым бар. Не үшін адамдар қазір бұрынғыға қарағанда қазір Жапон әдебиетін көбірек оқи бастады дейді. Өйткені ғалымдар технологиялық бір игілікке жетеді. Жапондарды технократ ұлт ретінде барлығы таниды. Жапондар істеп жатыр. Ат тұр, жапондар істеп жатыр. Жапоннан шықты бұл. Жапон жасады, Жапон былай істеді. И соңында так. Техника қызық емес адам, просто Жапон деген естіле берген екен, вообще ол қандай ұлт екен дейді да осылар. Танымдары қалай, әдебиеттерін бір қарап көрейік, тарихын қарап көрейік дейді да. Яғни іскер ұлт, аты бар ұлт, оның әдебиеті көбірек оқылады деп ойлаймын. Мен бұл технократтық пайым бойынша айтып жатқаным. Ал басқа маман иелері мүмкін басқаша ойлайтын шығар. Келе жатқан аптада бізде не болып жатыр? Осы кітаптың Астана қаласындағы презентациясы болады. Енді оған
әйтеуір осы жердегі алқаны жинасақ деп отырмыз. Кітап шыны керек, қазір сізбен біз талқылап отырған тақырыптар ішінде де бар. Мен өзімше бір сол басқаша форматпен тырыстым кітаптың ішіне біраз нәрсе сыйғызуға. Енді өткенде бір жігіт өзімнің енді бағамды көтеріп жатқан жерім емес бұл, бірақ өткенде бір жігіт маған ұнаған пікір жазып кетті. Енді оқыған жігіт жазды бірақ ол кітапты. Кітапты оқып ішінен тек қана егер сіздің болмысыңыз боқтыққа толы болатын болса, кітапты оқып оның ішінен тек қана боқ көресіз дейді. Егер болмысыңызда бір хикметке бір не болатын болса, талпыныс болатын болса, кітаптан боқтық көрмейсіз дейді. Хикмет көресіз деп қояды да. Бір хикмет деп айтамайын, әрине. Бірақ бір ойландыруға жас оқырмандарымыз болсын, орта жастағы оқырмандарымыз болсын, олардың бір ойларын бұл көп бір мына мәселелерге мынандай қырларында төбесінен астынан қарауға болатын, және ол нәрсе абсолютті бір норма нәрсе екенін түсіндіргім келеді. Біздің көрермендеріміз сұрауы мүмкін? Сұраса, әрине, сол көрермендердің сұрайтын болса, 100.kingsman.kz сайтынан тапсырыс беріп алса болады. Жақсы, рахмет.